Маңызды шаруа шығып қалды. Айта бер. Не? Жоқ, болмайды. Бұл үлгі мүлде сәйкес келмейді. Нобай бойынша жасау керек еді. Енді не істеймін? Сән көрсетілімі 3 күннен кейін басталады. Жоқ, керек емес. Одан түк пайда жоқ. Наталиге хабарлас, басқа адамдарды жіберсін. Апамның картинасының артында сейф бар ма? О, құпия сырды жақсы көрем. А? Керемет, қане, тезірек аш. Жоқ, болмайды. Әкемнің заттарын ақтарғаным дұрыс емес. Оның үстіне құпия санды білмеймін. Сәлден соң семсерлесу сабағы басталады. Ештеңе етпейді, аша бер. Плак, тоқта! А, Мұнда не бар екен? Тибет туралы кітап, қонақ үйдің ескі чегі, майда шүйде заттар. Қызық ештеңе жоқ па? А, а. Мына кітапты бір жерден көрген сияқтымын. Жә, қойшы соны, қарным ашты, камамбер жегім кеп тұр. Әкем бұл кітапты неге жасырып қойған? А? Көбелек адам. Бұл құбыжық қаһармандар туралы кітапта қайдан жүр? Ірімшік, естіп тұрсың ба мені? А? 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 Адриан, кешігіп қалма. А, мынаны әрең дегенде таптым, кешіріңіз. Лайла Али ханзаданы жақсы таниды екен. Жеке ұшағына отырып, бірге ұшып барыпты. Джагет Стоун Лайлаға ән арнады. Менің одан қай жерім кем? Лайла Голливуд режиссерлерінің барлығын таниды. Мені Стивен Спилбергпен таныстыруға уәде берді. Лайла ма? Иә, енді бізбен бірге оқиды. Леди Блокқа сұхбат беріп те үлгерді. Кезінде Леди Баг оны аман алып қалған. Бұл кім өзі? Адрианның жанында не істеп жүр? Лайланың өмірі қызыққа толы. Енді бізбен бірге оқиды. О, керемет қыз! Не? Олай деме. Жағдайымыз өте қиын. Адриан оны ұнатып қалса қайтем? Жеке ұшаққа отырып көрмеппін. Маған ешкім ән арнаған жоқ. Голливуд жұлдыздарының ешқайсысын танымаймын. Адриан маған қарамай қояды ғой. А! Олар қайда кетіп барады? Аля, олар тоқтатуымыз керек. Сабыр ет, Марина. Лайланың сұхбатынан кейін көрілім саны артып келеді. Не болып кетті өзі? Лайла бәрін сиқырлап тастаған ба? Қалай? Меніңше, сен қызғанып тұрсың, Маринет. Кім? Мен бе? Қызғанып дейсің бе? Жоға. А? А? Лайла қайда? Маринет, Адрианның кітабы, жақынырақ көргім келеді. Кітапты қайтесің, тығыл теке. Енді тарих пәнінен А, үй тапсырмасын а, а, орындайық. а, а. Бірге орындаған қызығырақ, солай ма? А, бұл не? А, ештеңе, қаһармандар туралы әңгімелер. Қаһармандарды жақсы көрем. Жоқ, кешігіп қалған сияқтымын. Леди Баг. А, ол өте керемет. Керемет болу үшін Леди Баг болу міндетті емес. А, мәселе онда емес. Негізі, Түсінікті, әлсіз жерің осы екен ғой. Менің бе? Жоқ, а, о не дегенің? Айтпақшы, Леди Баг екеуміз жақын құрбымыз. А, шын ба? Сол туралы әңгімелесейік. Тек бұл жерде емес. Сабақтан кейін саябақта кездесейік, бәрін айтып беремін. А? А? Кетуім керек. 58 секундтан кейін семсерлесу сабағы басталады. Сонымен, саябақта кездесеміз. А, әрине. Түлкі есімді қаһарман. Қызық екен. Маринет! Білем, Адриан Лайламен кездеспей тұрып, онымен сөйлесуім керек. Лайланың ұрлықшы екенін білсін. Жоқ, әзірше ештеңе айтпай тұра тұр. Алдымен кітапты қарап шығайын. Егер ол мен ойлаған нәрсе болса, кітапты алуымыз керек. Түсінсем бұйырмасын, кітапты қайтпексің? Сенімді болған кезде түсіндірем. Өтінем, Лайланы мұқият бақылау керек. Леди Баг екеуміз жақын құрбымыз. Өтірікші. Әне, кетіп бара жатыр.